Сіздермен қазір біздер мақала жазып үйренетін боламыз. Ең бірінші шақ толыс бөліміне өтеміз. Шақ толыс бөлімінен өзіңіздің пәніңізге өтесіз. Сода жерден мақала бөлімін таңдайсыз. Мақала бөліміне өтіп, өзіңіздің тақырыбыңызды жазсаңыз болады. Сізге 5 беттің көлемінде мақалаңызды жазып береді. Мысал ретінде қазақ тілі пәніне кірдік. Мақалаға латын әліпбиінің қазақ тіліне тигізетін пайдасы мен салдары деп жазып көрейік. Сосын мына жерден сыныбыңызды таңдайсыз. Мысал үшін 8-ші сыныптың таңдайын. Одан кейін тақырып сипаттамасын енгізіңіз деген жерге осы мақала бойынша ізденіп жүрген теориялық мәліметтеріңіз, деректеріңіз болса жазсаңыз болады. Одан кейін генерацияға жібереміз. Генерацияға жібергеннен кейін біздерде осындай беттер ашылады. Бұл жерде біздер 100-ге толғаны күтеміз. Содан кейін ғана экспортқа жіберсеңіздер болады. Міне, ең бірінші біздерде мақаланың аңдатпасы, одан кейін мақаланың кіріспесі, негізгі бөлімі және қорытындысы пайдаланылған дерек көздері шығады. Бұл негізінен жазылған мақала көптеген стандарттарға сай жүретін болғаннан кейін бұл мақаланы әртүрлі жарыстарға қолдана берсеңіздер болады. Қазір күтейік. Міне, аннотация қазақ тілінде шығарып берді. Мысал ретінде латын әліпбиіне көшу қазақ тілінің дамуына жаңа мүмкіндіктер ашады. Бұл өзгеріс қазақ тілін халықаралық деңгейіне танымал етуге, лексикалық қорды байытуға және тілдік қолдану аясын кеңейтуге ықпал етеді деп осылай негізде кілт сөздерін жазып береді. Одан кейін мысалға латын әліпбиі, қазақ тілі, халықаралық деңгей сияқты кілт сөздерін жазып берген. Одан кейін кіріспе бөлімін жазып берген. Одан кейін негізгі бөлімін жазып берді. Міне, одан кейін қорытындысын әлбетте жазып беріп жатыр. Күтейік. Сосын мына жерден экспорт бөліміне өтеміз. Сосын экспортты басқаннан кейін біздерде мына жерде файл скачан деп шығады. ок батырмасын басып, Word бөлімге өтсеңіз болады. Қазір жазап жатыр. Бұл жасанды интеллект болғаннан кейін сіздердің дұрыс нұсқау беріп, дұрыс негізгі мәліметтерді берулеріңіз әбден маңызды. Сол үшін барлығын дұрыстап жазуларыңыз сұралады. Одан кейін экспортты басамыз. Экспортты басқаннан кейін, міне, осылай сіздерге шығады. Одан кейін загрузить файл деп жазасыздар. Загрузить файлды басқаннан кейін сіздерде бірден загрузка бөліміне мақалаларыңыз сақталады. Сосын сол сақталған мақалаға өтесізде барлығын белгілеп алып, Times New Romanға қоясыздар. Одан кейін 14-ші шрифтқа қоясыздар. Мақала аңдатпа деген 1, 2, 3 деп жазылып тұратын дүниелерді алып тастауларыңыз керек. Кілт сөздер деген тұра берсін. Мына жерден қос нүктесін қойып, осылай кейбір техникалық талаптарын өздеріңіз жасап аласыздар. Міне, мынау мақаланың кіріспесі. Біздерде қазір тұп-тура 5 бет болып тұр. Міне, пайдаланылған әдебиеттерімен 5 бет мақала жазып берді. Осымен мақала жазу бөліміміз аяқталды.